Алматы облысы әкімінің екінші жарты жылдықтағы тұрғындармен кездесуі әлі де жалғасып жатыр. Бұл жолы Марат Султанғазиев Еңбекші Қазақ ауданына барды. Ауылдық округ әкімдері шаруа қожалық иелерімен аймақ тұрғындармен жүздесті. Әлеуметтік экономикалық бағдарымен бет алысын бағамдады. Тілшін тыңдалық. Еңбекші Қазақ облыстағы ірі аудан болып саналады. Сәйкесінше халық саны мен ауылдық округтерде өңір басшысы мен жиынға ауыл басшылары тегіс келіпті. Оған қоса әр елді мекеннен бірде екілі шаруасын дөңгелетіп отырған азаматтар да жиналған. Марат Султанғазиев ең алдымен кәсіпкерлерді тұрғызып, жағдайын білді. Проблемаларын сұрады. Артынша бірден округ пен аймақ басшысы ауыл шаруашылығы басқармасы өкілдерінен себеп-салдарын анықтап отырды. Егін егіп дала төсін емгендердің басым бөлігі жинап алған өнімін өткізе алмай отырған көрінеді. Сондықтан көмек берсе деген тілектерін айтты. Оған қоса облыс әкімі ауыл аманаты жобасы өз деңгейінде жүрмей жатқанына кейіді. Ana özümün ezi, alar özümün ezi. Ben aytatım da kukuruza tam olmağan, tam bagaj olup bana olma. Jere de olayım, oldu. Bırak basta da jımsız istemiyor mu? Eşkandı. Biraz dayıklıkla kelimin kelimin mesela. Ama bana ağıl bağımlatına biraz katıskanlar mümkün zor. Kişkene püsündürümün arasında olan çıkar. Abla jalkı uyumdastırı. Ne pomidorlarımın istemeye, ne ana o bal şarımın jımsız yasamağa. Yemin o keliş yıllarına Өңір басшысының тұрғындармен кездесуі ең алдымен аудан әкімінің есебінен басталды. Алтай Досымбаев аймақтың әлеуметтік экономикалық беталысын тізбектеп, биылғы жылға атқарылған жұмыстарын баяндады. Жыл басындағы кездесуде айтылған проблемалар мен жылдар бойы қордаланып қалған мәселелердің шешілгені мен орындалып жатқандарын да тұрғындармен облыс басшысына жеткізді. Ал есеп алып есеп берген Марат Султанғазиев жалпы облыстың дамуын айтып, оған аталмыш ауданның қосып жатқан үлесіне тоқталды. Еңбекші Қазақ ауданы ауыл шаруашылығы дақылдарының негізгі өндірушілерінің бірі болып табылады. Ол облыс бойынша үлесі 19%. Ауданның барлық егіс алқабы 86 мың гектар. Өткен жылмен салғанда 754 гектарға артқан болатын. Бүгінгі күні қыстауға 448,7 мың тонна мал азығы дайындалды. Енді бағана біраз шаруашылықтармен кездестік, ауыл әкімдерімен кездестік. Әр ауылда жағдай әртүрлі. Бірақ енді жұмыс істеп жатқан шаруашылықтарда, ауылдарда ұйымдасып, оларда бір бос жерде жоқ. Бүгінгіге толық игеріліп жатыр. 8913 гектардан 242 мың тонна көкөніс, 4677 гектардан 61 мың тонна картоп жиналды. Жидек жинау жұмыстары жалғасуда. Бұдан бөлек облыс басшысы өзге де салалар жетістігі мен кем-кетік тұстарын айтты. Оған қоса шешілуі тиіс мәселелерді баяндап берді. Өңір мен аймақты дамыту үшін аудан басшылығы мен облыстық басқармалар алдында тұрған міндетті тізбектеп орындалуын бақылаймын деді. Кездесудің сұрақ-жауап кезеңінде аудан тұрғындары кезек-кезегімен шығып сауалдарын жолдауға мүмкіндік алды. Алғаш болып Тескен су тұрғыны шықты. Бірқатар қордаланған мәселені көтерді. Ол егістікке қатысты су мен жайылым жерлер, бірі ауылдық аурухана. Соңғы 1-2 жылдың ішінде Тескен суда аурухана мәселесі көтеріліп, аудан әкімшілігі оны бірінші орынға алып еді. Міне 3 жыл болды пейзді Және экспертиза бәрі орындалды. ПЗ-ға да экспертизаны шықты. Соңғы 6 ай шамасында бүкіл ауыл енді осы бірінші құрылыс жүйесі түсер деп аурухананың мәселесін күтіп отырмыз. Осыған бір қаражат облыс көлемінен бөліп бізге осы 24-ші жылда осы аурухананы салуға көмегіңізді берсеңіз деп отырмыз. Медицина факторды келесі жылы саламыз. 48-ін. Ал Тескен суда бар ма екен? 50 орынға арналған врачебный амбулатория бар. Тескен суда? Иә, Тескен суда. Жылдың басында бюджеттік өтінім беріледі. Онда ФАП пен кейін бағанағы спорт кешені келесі жылы уже жұмыстарды бастауға тырысу керек.
Budan bölük kezdesu barısında bilim mekemeleri, tırgın uygezegi, ауыз су, құрылыс пен денсаулық сақтау төңірегінде облыс басшысына тікелей сұрақ қойып, жауап алды. Одан бөлек жол жағдайы мен бойындағы қауіпсіздік мәселелері көтерілді. Ал бөлек ауылының тұрғыны елді мекендегі ағайынның аманатын арқалап келіпті. Тегіс бір ауыл тұрғындары мына проблемаға алаңдаулы. Ауылдың түбінде қазір дүрілдетіп тұрып, 5-6 карьер ашып, жерді қазып тасталқан шығарып жатыр. Bunu kalay çeşüge bolat. Kalktın şıkanday pravası jok ba? 5-6 ümitkör, kasipker bütkül kalktı tap-tap kariyerden gravi, şebenkü çıkarıp son paydasın göret, a kalk son zardabın göret. Bulay bolmaydı o. Jansız kariyer boğansın, avdandık akımdık, ona polisiyaya vergen, polisiyaya spozgap, bugün günge ekonomikalık tergeu departamenti aynalısıp jatır. Ал егер мына жерде қазір біздің кәсіпкерлікті дамыту басқармасы отыр, ауданның әкімдігі отыр. Барып зерттесін, қаншалықты заңды еместігін, кейіннен арғарай жолын табу керек. Сондай. Бірақ жалпы енді сіздер де түсіну керексіздер ғой. Егер санитарлық нормаларын бәріне сәйкес болса, ол жеке кәсіпкердің жұмысы ол жұмысты істетуіміз керек, өйткені ол бір жағынан инвестиция, екінші жағынан бүкіл құрылыс соның арқасында жүріп жатыр ғой. Тек мынау халыққа кедергісі болмау керек. Жиын барысында сұрақ қоямын деушілер көп болған жоқ. Бас аяғы 18 адам микрофон алып, 50-ге тарта сауал жолдады. Әрқайсысына әкім мен аудан басшысы, басқарма өкілдері тарапынан тұшымды жауап қайтарылды. Қорытынды сөз алған Марат Сұлтанғазиев әр мәселе тікелей қадағалауында болатынын жеткізді. Құрметті жерлестер, мынау енді бүгін біраз мәселелерді талқыладық. Айттық, жалпы шешілгеннен шешілмеген проблемаларымыз көп қой. Бірақ ол проблеманы біз жасырып жатқан жоқпыз, ашық айтып жатырмыз. Проблеманың бәрі біздің сайтта да, мынау кейін әкімдіктердің, ауыл әкімдіктерінің стендтарында ілініп тұр. Барлықтарыңызға рахмет. Келгендеріңізге уақыт бөліп, бүгін талқыланған, айтылған сұрақтардың бәрі бір протоколға енгізіледі, ары қарай шешім табылады. Рахмет, сау болыңыздар. Алмат Хамит, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.